Шымкентте бірқатар әлеуметтік нысандар құрылысы жүргізілуде. Әкімшілік іскерлік орталығында заман талабына сай оқушылар сарай салынып жатса, Шым-Сити шағын ауданында конгресс-холл бой көтеруде. Бүгін жергілікті тілшілер құрылыс алаңдарында болып, жаңа жобалармен танысты. Шымкенттіктер бұл нысандардың игілігін қашан көреді? Әріптесім Мақпал Рыспаеваның сюжетінен білейік. Үш қабатты зәулім оқушылар сарайы осында бой көтереді. Қазір мұнда ғимаратқа жерді дайындау жұмыстары жүргізіліп жатыр. 500 бала емін еркін сыйып кететін сарайда түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Мұнда спорттық сауықтыру, көркем эстетикалық, ғылыми техникалық, гуманитарлық, музыкалық блоктардан бөлек шағын футболға арналған алаң, баскетбол, теннис сияқты түрлі спорт түрлеріне арнайы залдар қаралады. Жергілікті оқушылар алдағы уақытта бос уақыттарын тиімді пайдалану үшін осында шоғырланады. Қазіргі таңда ғимараттың негізін дайындау жұмыстары жүргізіп жатыр, жер жұмыстары. Оған қазір бізде 15 бірлік техника жұмылдырылған, екі ауысымда жұмыс қарқын жүріп жатыр. Негізі осы ғимараттың салынуының аяғына дейін 600-ден 800-ге дейін адам жұмыс күші жұмылдырылады. Бүкіл материалдарды негізі осы Шымкентте өндірілетін материалдарды қолданып жатырмыз. Бұл Шым-Ситиден бой көтеріп келе жатқан конгресс-холл 2000-нан астам көрермен залы қарастырылған нысанда болашақта тұрақты жұмыс орындары ашылады. Қазір құрылысшылар монолитті жұмыстарды атқаруда. Салаға жауаптылар құрылыс сапасын жан-жақты тексеруде. Барлық деңгейдегі шаралар, халықаралық деңгейде осы шаралар өткізу жоспарланған. Осы Шымкент қаласы осы республикалық деңгейдің республикалық қала болғалы бері осындай жаңа нысанның қажет етілетіні өзі анық болып, осы республиканың деңгейінде, үкіметтің деңгейінде қолдау табылғаны бар. Қазіргі таңда мен айтайын дегенім 7-9 миллиард теңгесі қазір қолдау табылған. Оның ішінде 2021 жылы 1 миллиард теңге республикалық бюджеттен бөлінді. Қосымша қазір 2022 жылға 6-9 миллиард теңге республикалық бюджеттен бөлініп, қазіргі таңда толығымен жер жұмыстары аяқталып, қазіргі таңда көріп отырсыздар, осы жаңа металдық каркас деп айтамыз, каркасты тұрғызу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мегаполистің мақтанышына айналар болашақ нысандар келесі жылы пайдалануға беріледі. Екі нысанның құрылысында әйгілі BI Group компаниясы қолға алған. Ғимараттар қаланың сәулетті кодына сай ерекше дизайнмен бой көтереді, дейді құрылысшылар. Мақпал Рыспаева, Нұркен Жалбиев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.